Дәл қазір осы омбы қаласында екі елдің өңір аралық ынтымақтастық форумының алғашқы жұмыс күні басталды. Соның аясында іскер әйелдер де кездесіп, тәжірибе алмасып жатыр. Осы мақсатта әйелдері бизнесі экономиканың жаңа драйвері атты панельдік сессия ұйымдастырылған. Мұнда негізінен әлеуметтік кәсіпкерлікті дамыту тақырыбы кеңінен талқылануда. Форум алаңынан тікелей байланысқа тілшіміз Құралай Пионер шығып тұр. Құралай, өңіраралық кездесуде биыл тағы қандай жаңалықтар бар? Экономиканың жаңа драйвері болу үшін әйелдер сонда не істемек? Студия, рахмет. Ресей мен Қазақстан арасындағы өңіраралық ынтымақтастық форумы міне бүгін басталды. Дәл қазір негізгі көрмемен панельдік сессиялар өтіп жатыр. Сондай сессияның бірі іскер әйелдерге арналған. Осы тақырыпты өрбіту үшін біз қазір Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының іскер әйелдер кеңесінің төрайымы Ләззат Рамазановамен сұхбаттасатын боламыз. Ләззат Керімқұлқызы, жалпы айтыңызшы, негізгі сессияның тақырыбы қандай мәселелер қозғалыстыр ол жерде? Бүгінгі сессияда біздің көтеріп атқан сұрақтарымыз осы Ресей және Қазақстан арасындағы іскер әйелдердің кеңесінің және іскер кәсіпкерлердің арасындағы өзара қарым-қатынастарын нығайтумен бірге және жаңа бизнестің көздерін нақты белгілеу және осы Ресейдің бір жақсы тәжірибесі бар мемлекеттік және жекеменшік серіктестік біздің Қазақстандағы оның қарқынды өсуіне қандай мүмкіншіліктер бар. Осы тақырыптарды біз жиналған Ресей және Қазақстаннан келген өзіміздің кәсіпкерлермен бірге талқылап, бір ортақ бір шешімге келсек деген ойымыз бар. Негізгі жобалар қандай жобалар бар, атап айтатын? Қазақстаннан келген спикер кәсіпкерлердің арасында көтеріліп атқан тақырыптардың бірі ол әлеуметтік кәсіпкерлік және бизнестің және жалпы әлеуметтік жауапкершілігінің көрсеткіштері дейік. Сұхбатыңызға рахмет, сіздерге сессияларыңыздың сәтті өтуіне тілектеспіз. Рахмет сізге. Ал мен өздеріңізге естеріңізге сала кетейін, бізбен сұхбаттасқан Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының іскер әйелдер кеңесінің төрайымы Ләззат Рамазанова болатын. Ал біз сессияны бұдан ары бақылайтын боламыз, себебі негізгі жиын ертең өтеді, онда екі президенттің кездесуі болады деп күтіліп отыр. Айта кетейін, жалпы бұл форум осымен 16 жыл өткізіліп отыр. Алғашқысы 2013 дәл осы омбыда басталған болатын болса, енді міне арада 16 жыл өткен кезде қайтадан омбыға оралып отыр. Толық ақпараттарды біз кешкі сағат 20:00-де арнайы сюжетте баяндайтын боламыз. Әзірге мендегі ақпарат осы. Студия, сіздің өздеріңде. Рахмет, Құралай.